Жалпы қазақ халқының тарихында қазақ болмысы деген кезде оның адамгершілігі, оның тұтастығы, оның бірлігі, оның қонақжайлығы әрбақта жарқын бейнесі қалыптасады. Сондықтан біз қазақ елі әрбақта тарихи мүддеде, еліміздің мүддесінде, біздің елбасымыздың әбішілі айтып келе жатқандай, барлық жасалатын халықтардың бірлігі үшін әрбір азамат біздің Қазақстанында бақытты жасауға тиіс деген өзінің сөздері бар. Сондықтан біздегі Қазақстан мемлекетінде жасалатын барлық ұлт пен ұлыстардың бірлігі біздің тыныштығымыз, біздің қазақи қара шаңырағымыздың ол беріктігін, оның әлгі мәртебесінің биіктігін көрсетеді. Сондықтан әр уақытта осы біздің елімізде тыныштық тұтастық арқасында біздің еліміз көптен бері осы тәуелсіздік алғаннан бері барлық әлемге танымал. Соның басында қасында әр уақытта біздің көшбасшымыз елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы барлық жерде барлық деңгейде бірлестіріп өткен жоғы оның деңгейінде айтып жатыр. Сондықтан әр уақытта Қазақстан мемлекеті, Қазақстан елі өзінің бейбітшілік сүйгіштігімен, халықтар достығын құрметтеумен, өзінің сыйлауымен сыйластығымен келе жатқан ұлы халықпыз. Елтаңбаның өзінде бір бөлім бар. Ол елтаңба деген нәрсе біздің қазақ халқының тұнық тарихы. Соның ішіндегі Қазақстан егемендік алғаннан кейін оның Қазақстанда жасап жатқан халықтардың барлығы бір шаңырақтың астында деп есептенеді. Біз бір елміз, бір халықпыз, бір мемлекетіміз деген кезде шаңырақты көтеріп тұрған ана уықтар болады қазақтың уықтары. Сол уықтар біздің Ассамблея Народов Казахстан ұлт пен ұлыстардың белгісі. Сондықтан олардың барлық тұтастығы, олардың бірлігі, олардың жаңағы еңбегі бізге экономиз көтереді, біз ғылымыз көтереді, біздің немді көтеретін бүкіл халықтың тыныштығы. Сондықтан біз елтаңбамыздағы ұлт пен шаңырақ сол әлгі ұлт пен ұлыстардың татулығын. Тағы бір жерде бір нәрсе бар. Елтаңбада ұлықтар бекер тұрған жоқ. Олар нұр шашып тұрады. Нұр шашып тұрады, оның ішінде жұлдыз тұрады. Демек біздің халқымыздың, еліміздің, Қазақстанымыздың болашағы нұрлы жол деген сөзге келеді.